Физиканы оқыту әдістемесінен бүгінгі оқытылатын үшінші дәрістің тақырыбы физикалық демонстрациялық эксперимент. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын сұрақтарымыз физиканы оқытудағы эксперименттің маңызы, демонстрациялық экспериментке қойылатын негізгі әдістемелік талаптар, физикадан зертханалық сабақтар, сыныптан тыс бақылаулар мен тәжірибелер. Мектептегі физика курсындағы эксперимент бұл физика ғылымына тән ғылыми зерттеу әдісінің көрінісі. Физикалық экспериментті негізге алып, құбылыстарды оқып үйрену, оқушылардың ғылыми көзқарасының қалыптасуына, физикалық заңдылықтарды неғұрлым тереңірек ұғынуына көмегін тигізеді. Оқу эксперименті деп, арнаулы құрал жабдықтарының көмегімен сабақта физикалық құбылысты немесе заңдылықтарды оқушылардың көз алдына әкелуін айтады. Сондықтан да бұл бір мезгілде білім берудің көзі, әрі оқытудың әдісі, әрі көрнекілік болып табылады. Сабақта тәжірибелерді демонстрациялау, олардың кейбіреуін кино, теледидар, компьютер арқылы көрсету, оқушылардың зертханалық жұмыстар жасауы мектептегі эксперименттік оқытудың негізгі әдісі болып табылады. Физикалық эксперимент оқушылардың алдына қойған мақсатына жетуге, жұмыста ұқыптылыққа, қарастырылып отырған құбылысты бақылауға, оның негізгі белгісін бөліп алуға үйретеді және қорытынды шығаруға үйретеді. Яғни осы физикалық эксперимент жасай отырып, оқушыларда дағды қалыптасады, икемділік қалыптасады және алған теориялық білімін практика жүзінде қолдана алуға үйретеді. Физикалық эксперимент өз кезегінде демонстрациялық және зертханалық боп екіге бөлінеді. Демонстрациялық деп отырған кезімізде балаларға жаңа жоғарыда айтып кеткендей физикалық құбылыстарды демонстрациялап көрсетеміз. Яғни ол демонстрациялық үстелге қойып, ол демонстрацияны қолмен жасап көрсетуімізге болады. Немесе теледидар арқылы, компьютерлер арқылы көрсетуімізге болады. Ал зертханалық жұмыстарды фронталь зертханалық жұмыстар мен бақылаулар, физикалық практикум, сабақтан тыс тәжірибе мен бақылаулар деп бөліп аламыз. Енді демонстрациялық экспериментке қойылатын қандай талаптар бар? Ең бірінші, демонстрациялық эксперимент нанымды болу керек. Яғни бала оны түсіне алатындай болу керек. Бала ол үшін теориялық білімі жоғары болу керек. Яғни көрсетіліп жатқан демонстрацияны қабылдай алу үшін оның теориялық түсінігі болуы керек. Ең бірінші назар аударатын нәрсеміз, яғни бала тәжірибені түсінуге дайын болу керек дейміз. Екінші, демонстрация барлық оқушыларға жақсы көрінуі керек. Бұл кездері бала артта отырған оқушы алдағы отырған демонстрацияны көре алатындай жағдай туғыза алуымыз керек. Одан кейін тәжірибені өткізу шапшаңдығы, яғни тәжірибеміз өте тез орындалмау керек, немесе өте жаймен орындалуымыз керек. Тәжірибенің жасаған кездегі белгілі бір уақыт шапшаңдығына байланысты жасай алуымыз керек. Бала ол жасалып жатқан тәжірибені толық меңгере алатындай болу керек. Одан кейін жаңа айтып кеткен тәжірибенің нанымды болу керек және айқын болу керек. Және тәжірибе жасаған кездері приборды, құрылғыларды мұғалім алдын ала тексеріп алу керек. Яғни ол демонстрация жасап тұрған кездері ол құрылғы жұмыс істемей қалмау керек. Соны мұғалім алдын ала зертханалық жұмыс жасап, немесе демонстрациялық тәжірибе жасап, мұғалім тексеріп алу керек болады. Одан кейін барып қауіпсіздік техникасы ережесін сақтауымыз керек болады. Әрине, зертханалық сабақтың ең алдында оқушыға кіріспе сабағында осы қауіпсіздік ережесімен таныстырамыз. Ол барлық уақытта орындалатын қағида. Зертханалық жұмыстарға қойылатын міндеттер. Бірінші, практикалық сипаттағы қарапайым икемділік пен дағдыларды қалыптастыру. Екіншіден, оқушыларда күрделілік практикалық икемділік пен дағдыларды қалыптастыру. Үшіншіден, тәжірибелерді оқушылардың өздері орындауы арқылы олардың эксперименттік икемділіктері мен дағдыларын қалыптастыру. Енді қарап отырғанымыздай, бар уақытта да эксперименттік жұмыстар, зертханалық жұмыстар жасаған кезде оқушылардың бойында біліммен қатар білік және дағдысы қалыптаса керек. Яғни оқушы бар уақытта схемаға қарап отырып, өзі сымдарды қоса алу керек. Приборлардың жұмыс істеу
принципін білу керек, ондағы бөлік құндарын тоққа қосқан кездері тұрақты тоққа қосамыз ба, немесе айнымалы тоқ көзіне қосамыз ба, осылардың барлығында оқушылардың бойында қалыптасқан дағдысы болу керек, яғни оқушы мүдірмей орындай алатындай жағдайда болуы қажет. Яғни сонымен қатар оқушылар құралдардың көрсетілуін дұрыс жаза алу керек бұл кезде. Тізбекте электрөлшеуіш құралдарын дұрыс қоса алу керек. Қайсысы тұрақты тоқ көзіне қосылады, қайсысы айнымалы тоқ көзіне қосылады. Және қай құрылғыға қаншалықты дәрежеде кернеу беруіміз керек. Осылардың барлығында оқушы дұрыс қолдана алуы қажет болады. Одан кейін қарапайым құралдарды жинастыра алуы керек болады. Яғни тізбекке байланысты тізбекті оқушы жинай алуы керек. Өлшеу құралдарын пайдалана алуы білу керек. Және электр тізбектерін жинастырып, энергия көздерін дұрыс пайдалана алуы керек. Яғни жаңа жоғарыда айтып кеткен талаптарды оқушылар толығымен дұрыс орындай алған жағдайда зертханалық жұмыстарымыз толығымен орындалады. Немесе мұғалім демонстрациялық экспериментті оқушыға дұрыс көрсете алады. Енді зертханалық жұмыстардың түрлері қандай болады? Зертханалық жұмыстардың түрлері олардың практикалық сипатта қарапайым икемділіктер мен дағдыларды қалыптастыру мақсатында орындалатын фронтал зертханалық жұмыстар немесе бақылаулар деп айтуға болады. Одан кейін бұл фронтал зертханалық жұмыстарды көп жағдайда төменгі сыныпта, яғни 7-8 сынып оқушыларына орындата аламыз. Бұл фронтал зертханалық жұмыстар өзі айтып отырғандай барлық сыныптың оқушыларына бірдей тақырыпта, бірдей құралдармен жасалатын жұмыстар. Ол қысқа уақыттық болуы мүмкін, немесе ұзақ уақыттық болуы мүмкін. Бұл жерде оқушылар бүкіл сынып бойы бір мақсатта жұмыс істейді. Барлығы бірдей құрылғылармен жұмыс жасайды. Бұл жердегі мақсатымыз біздің сонда оқушылардың бойында зерттеу дағдыларын қалыптастыру болып есептеледі. Оқушылар өздерінде белгілі бір өлшеу әдістері бойынша физикалық шамаларды өлшеу жұмыстарын практикалық жұмыстар деп атаған орынды. Яғни құрылғылардың көмегіменен өлшейді, өлшегеннен кейін оның есептеу нәтижесін жазады. Бұл кезде бала практикалық жұмыс жасайды. Сондықтан да бұл кезде практикалық жұмыстар деп атаған орынды бұл жұмыстың түрін. Бұдан кейін физикалық практикум деген түріміз бар. Бұл да зертханалық жұмыс. Бұл практикум фронтальды зертханалық жұмысқа қарағанда күрделі, ұзақ уақытқа жоспарлаған. Бұл сабақта 45 минутты, сабақты қазіргі уақытта 40 минутты толығымен қамтуы мүмкін, ал институт жағдайында бір пар бойы жүргізіледі. Яғни бұл кездері оқушылар топқа бөлінеді, әрбір топтың істейтін жұмыстарының ауқымы бөлек, мақсаттары бөлек, тақырыптары бөлек болады. Сонда оқушылар өздері жұптарымен бірлесе отырып, әрбір сыныптағы неше топқа бөлінеді, сонша сынып оқушылары соншама жұмысты жасайды. Және бұл бір әрбір топтың немесе әрбір жұптың істеген жұмысының мазмұны, мақсаты бөлек болғандықтан алынатын нәтижесі де әртүрлі болады. Міне, оған екі сабақ жіберілді деп отырғанымыз нәтижеде көрсетіліп тұр. Яғни зертханалық жұмыстарды қалай ұйымдастырамыз? Алдымен кіріспе. Яғни оқушыларға не керегін біз әңгімелеп айтып береміз. Яғни не істеу керек, қандай заңдылықтарға негізделген, қандай құбылысты бұл жерде көре аламыз. Осылардың барлығын оқушыларға кіріспе бөлімде әңгімелеп айтып береміз. Одан кейін тәжірибені оқушылардың өздері жасайды. Өлшеу нәтижелерін дәптеріне жазады. Яғни дәптерге таблица сызып алып, сол кестеге өздерінің өлшеп алған нәтижелерін енгізеді, одан кейін осы нәтижелер бойынша қорытынды шығарады, немесе график тұрғызады қорытындысының нәтижесінде. Осылайша зертханалық жұмыстарды ұйымдастыра аламыз. Яғни кіріспе әңгімеде не айтамыз? Кіріспе әңгімеде оқушыларға зертханалық жұмыстардың дайындығын тексереміз міндетті түрде, одан кейін жаппай сұрау әдісін қолдана отырып, сол зертханалық жұмыста қолданылатын физикалық заңдарды айқындаймыз, жұмыстың мақсаты айқындалады, орындалу реті талқыланады, сосын алынған нәтижелерді қалай жазуға өңдеуге болатындығы осы кіріспе әңгімеде айтылады. Оқушылардың зертханалық жұмысты орындауы кезінде, яғни оқушылар керекті құрал жабдықтарын алады,
Яғни оған пән мұғалімі көмектеседі. Ал фронтазиеталық жұмыс болатымызда барлығын партаның үстіне уақыт алмашын қойып қойуымызға болады. Ал физикалық практикум кезінде әрбір топ өздері жеке-жеке мұғалімен алып отырады. Одан кейін осы жұмыстарда приборлардың барлығы түгел ма тексереді. Одан кейін барып, берілген нұсқаулыққа сәйкес жоспар бойынша жұмыс жасайды да, кестені толтырып, одан кейін өлшеу нәтижелерін алады. Міндетті түрде өлшеу нәтижелерін саған кездері ең болмағанда 3 рет мүмкіндік болса 5 рет қайталап алған жақсы. Бұл кезде жұмысымыздың біздің қателікке көп ұрынбайтындығымыздың бірден бір нақты мысалы болып есептеледі. Яғни оқушылардың жасаған жұмысын есебін тексеру және зертханалық жұмысты бағалау. Барлық уақытта оқушылардың жұмысы немесе оқушылардың жауабы бағалану керек болады. Яғни оқушы ол жұмысты қаншалық дәрежеде дұрыс жасады, оның нәтижесі қаншалық дәрежеде дұрыс шықты, осыны міндетті түрде мұғалім басқарып тексеріп отыру керек. Яғни оқушылар дәптеріне керекті нәтижелерді жүргізді, қорытындылар жазады, барлық оқушылардың зертханалық жұмыстары бағаланады. Қорытындысын шығару жұмыстың сабақтың соңында немесе келесі сабақтың кезінде жұмыс нәтижелерін қысқаша талқылап өту керек. Яғни оқушылар бұл жұмыс бойынша қаншалық нәтижеге жетті, кім қаншалық дәрежеде жоғары дәрежеге жеткізді, төменгі нәтижеге жетті, жалпылама кім қаншалық дәрежеге пайыздық көрсеткіш бойынша нәтижесін шығарды деп оқушылардың жұмысы жалпылама бағаланып отырады. Және сол бойынша оқушылардың зертханалық жұмыстарының барлығын жасаған жұмыстарын барлығын жасап отырып, ол оқушының динамикасын шығаруымызға болады бұл кезде. Үйде орындайтын эксперименттік жұмыстар. Бұл деп отырғанымыз, ат айтып отқандай, оқушылар үйде орындайтын жұмыс. Бұл осы зертханалық жұмыстың ерекше түрі болып табылады. Бұны оқушылар өте қызығушылықпен орындайды. Бұл кездері үй жағдайындағы, үй тұрмысындағы бар құралдарды пайдалана отырып, оқушылар зертханалық жұмыс жасайды. Зертханалық жұмыстар кітапта берілген түсіндірме, немесе не істеу керектігі жазылған карточкалар бойынша орындау керек болады, немесе оқулықта өз бетімен жұмыс жасай алатындай жұмыстарды атқара алады. Бұл кездері, мысалға, үйде шай қойған кезде чайниктің қанша минутта қайнайтындығы, немесе оқушы үйіне барам дегенше қанша қадам жол жүріп баратындығын анықтау үшін, ол жылдамдығын анықтау үшін ол бала өзінің қадамын санап барып, және сол қадамды қанша уақытта барды уақытын есептеу тапсырмызға болады. Сол бойынша бала өзінің жылдамдығын анықтай алады, траекториясын анықтай алады бала. Балаға әртүрлі тапсырманы берсеңіз, соғұрлым баланың қызығушылығы артады. Немесе жай ғана диффузияға, жаңа қанттың еруі, яғни сол өтілген тақырыпқа байланысты үйде орындалатын жұмыстарды мұғалім дайындап оқушыларға бере алу керек. Яғни осы жағдайда үйде орындайтын эксперимент жұмыстардың қызығушылығы, маңыздылығы арта түседі. Яғни сабақты семантикалық карта арқылы қорытындылауымызға болады. Яғни біз зертханалық жұмыстарда болатын нәтижеде изопроцестерге қатысты нәрселерді алдым. Яғни изопроцестерге қатысты шамаларды, яғни физиканың күйін сипаттайтын шамаларды ала отырып, мындағы формулаларды қайсы процеске сәйкес келетіндігін бала белгілейді. Яғни изобаралық, изотермалық, изохоралық процестерге мына тұрған шамалардың қайсысы сәйкес келеді, яғни қайсы заң қай процеске сәйкес келеді, қай шама қай процеске сәйкес келетіндігін қарап отырып, бала толтырады. Яғни сабақты біз осы түрде қорытындылай аламыз. Назарларыңызға рахмет.